Ташкентте үлкен бір оқиға болған. Транспорттың министрі болған бір әйел болады. Және де ТашГУдың ректорының әйелі екеуі подружка болады. Балдарына мектепте екеуінің баласы бірге оқиды, екеуінің баласы сондай жақсы оқиды. Сөйтеді де екеуі де баласы ТашГУға кіреді, ТашГУды да жақсы дипломмен бітіреді. Сөйтеді де енді дейді, балдарымызды Америкаға оқуға жіберейік дейді. Бірақ жаңағы транспортный министрдің баласы сол бір мұсылман адамдарға байланысып қалады да намаз оқуды үйренеді. Қарасаңшы, намаз оқуды үйреніп, үйреніп, үйреніп жүреді да, бұл айтады, мен Америкаға бармаймын дейді. Мен үйленемін дейді. Шешесі жылайды, қапа болады, жылайды, қапа болады. Анау екіншісі Америкаға оқуға кетеді. Содан намаз оқитын жігітке әкесі айтады, жақсы көретін қызың бар ма десе, бар дейді. Онда дейді, үйленсең үйлен, үйлендірейік дейді. Әке дейді, менің алатын қызым орамал ораған қыз дейді. Әкесі айтады, жақсы ғой онда дейді. Азанда шайда шешесіне айтады, мына бала енді үйленем деп жатыр, үйлендірейік, үлкен баламыз ғой енді бұл. Келін бар екен, өзі тапқан екен дейді, қандай келін деді. Әке мен көрейін деді. Сөйтті де қаланың ортасындағы бір ресторанға қызды алып келді. Қыз орамалда оранған әдемі қызды алып келді. Сөйтіп еді, шешесі қарап тұрып, жеркеніп қарады. Оның вкусы емес те ол. Шашы ашық емес. Саны жалтырап тұрған жоқ балыққа ұқсап. Мына жалмауыз қаяқтан әкелген болсаң жоғат деді. Не мынау деді. Мен саған мынандайын тауып беремін деді. Шеше деді. Сіз де менің жүрегіме қарасаңыз деді. Мен мынадан басқа ешкімді қаламаймын. Мен осыны аламын деді. Солай тартысып, тартысып, 6 ай тартысып жүрді, ақыр болмағаннан кейін айтты. Алған қатыныңды қор қылмасам деді, менің атымды басқа қоямын деді. Сөйтіп үйлендірді. Келін, мүслима келін, орамалға оранған келін, күйеуді қандай құрмет қылады, ата-ананы қандай құрмет қылады да ол. Бірақ анау министр әйелге жақпайды. Намаз оқып жатса келіп үстіне отырып алатын болды. Орамалын тартып алатын болды. Сөйтіп 1 жыл болды, көтерген жоқ. 2 жыл көтерген жоқ. Міне көрдің бе, сенің бұлың жалмауыз. Бұл сенің басыңды айналдырып алған, дуалап алған. Бұл көтермейді. Бұны ажырат, мен саған 16 жасар қыз әперемін деп сондай топалаң қылады. Бір күн енді баланың да сонда бір жаны шығып кеткеннен бала енді сөйлейін деп жатыр еді. Әйелі қожайын деді. Біз сабырлық қылуға бұйырылғанбыз деді. Содан ашуы сондай тарап кетті. Шешесімен ұрсайын деп жатыр еді. Қараң, қожайын, біз сабырлық қылуға бұйырылғанбыз деді. Бір күні жігіт жұмыстан кесе жаңағы министр шешесі ананың намаз оқып жатқан жеріне ұрып, теуіп, мынандай шпилке киген туфлимен көкірегінен теуіп жатқан болады. Жүгіріп келеді де шешесін көтеріп алады. Шеше, не қылып жатсыз? Шеше ішіп алған. Ана бейшара келінді теуіп жатыр, теуіп ұрып жатыр жаңағы. Шеше деп ашуланып не қылып жатса, жаңағы қыз тағындырып, қожайын, біз сабырлық қылуға бұйырылғанбыз. Қандай сабыр? Мына бет аузыңды қарасай, бет аузын жыртып тастаған ғой теуіп-теуіп. Жоқ деді. Сөйтеді де күйеуіні алып бөлмесіне кіріп кетті. Сөйтіп күйеуіне былай деді. Қожайын деді. Асия анамызды Фераун алейхилана қандай қорлаған деді. Бірақ Асия анамыз сабыр қылған деді. Сіз мені мұсылман деп алдыңыз ба деді. Сіз осының бәріне сабыр қылуыңыз керек деді. Сіз Аллахтан қорқыңыз деді. Сіз әкеңізге, шешеңізге деді. Мен себепті деді, даусыңызды шығармаңыз. Онда екеуміз де тозақы болып қаламыз. Бәлкім сізбен біз сабыр қылайық. Ең бірінші жәннаттың сәйидасы болған Сүмәйя разиаллаху анханың екі қолын, екі аяғын түйеге байлап тартып үзіп тастаған. Әурет жерінен найза тығып өлтірген Әбу Жахил. Сонда да Сүмәйя разиаллаху анха не деді? Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах деді. Күйеу сондай басылды. Бірақ күйеу жылады. Сен кет деді. Мен саған талақ қоям деді. Сен кет. Сені өлтіреді. Жоқ деді. Егер сіз менен жеркенсеңіз, жаман көрем десеңіз, талағыңызды беріңіз. Бірақ шешем өлтіреді, шешем ондай қылады деп тұрып, айдасаңыз деді, өзіңіз білесіз, Алланың алдында жауап бересіз деді. Күн, күннен күнге қиын бола бастады. Бір күн әкесі қатты ашуланып кетіп, әйеліне айғайлап, сен осы қызды өлтіретін болдың ғой деген еді, мен бұны өлтірем деп ант бергем деді. Бұл мені деді, бүтін елдің арасында масқарамды шығарды деді. Бүтін министрлердің алдында мына бейшара үйіне бір орамал оранып алған бір жалмауызды баласына әпертіп үстімнен күліп жатыр адамдар деді. Мен бұны өлтіремін деді. Содан бейшара күйеуі де сондай бір қылып, қызым кетші айналайын, үйден кетші айналайын деді. Ата, егер мен бір жақпаған жұмыс істеген болсам, мейлі айда жіберіңіздер, бірақ анам үшін мені айдамаңыздар, мен сабыр қыламын деді. Біздің қатындарымыз бізге талақ қойып кетіп қалған болар еді егер де. Біздің қатындарымыз өстіп, азар көретін болса, біздің қатындарымыз қашып кеткен болар еді. Басындағы орамалын емес, шашын ем лыссы қылып алып қашып кеткен болар еді. Құдайдың сондай бір құдіретіне қараңыз, 5 жыл өтті. 5 жыл өткеннен кейін ана Америкада оқыған бала келді. Америкада тойын істеген, үйіне келді, бұны да меймандыққа шақырды. Баласы екен. Баласы айтты, мен бара алмаймын, апа сіз өзіңіз барып келе беріңіз деді де. Үйіне барды, стол жасап тасталынған, жаңағы Ташкөрдің ректоры, әке шешесі отырған еді, балдар қайда деді. Балдар ұйықтап жатыр еді, қазір шығады деді. А, деді. Күтіп отырды. Бір кезде бала шықты шортимен. Шаштың бәрі әр жаққа бұрылып кеткен. Бетті жуу жоқ. Келіп отырды, столға келіп отырды. Сәлем де жоқ, амандасу да жоқ. Сөйтіп еді, әкесі, ей, мына досыңның шешесі ғой, амандаспайсың ба деген. Шешесіне бүйтіп қарап қойды да, қалайсыз деді. Ана әйел зорға отырды. Бір кезде шай ішіп отыр еді, келін шықты. Келіннің де шашы тұрып-тұрып кеткен, жайлап келді. Аманда, ол Америкадағы ең мәдениетті адамдар ғой олар. Біздің ана орамал ораған бейшара Ауылбайдың қызы дейсің бе, Америкада оқыған қыздар да олар. Ең сауатты. Біз өз негізі Америка болайын деп жатырмыз ғой, дұрыс па? Келіп отырды, сонда, әй қызым деді, мынау досыңның апасы амандас деген еді, пәленшінің апасы ба деді, күйеуінің алдына келді де, күйеуін құшақтап, күйеуін сүйді. Ана әйел министр әйел. Бірақ бұл біздің табиғатымызда жоқ та бұл нәрсе. Дұрыс па? Әйелімізбен ата-ананы сүйісе аламыз ба келіп? Бұл біздің табиғатта жоқ, бұл мұсылмандардың табиғатында жоқ нәрсе де бұл. Бірақ ол мәдениетті де енді. Не мұсылман деп жүре береміз бе? Неге біз мәдениетті болмаймыз? Ата-анамыздан да сигарет шегіп, келіндеріміз отырса еді, зор болар еді. Қараң, мәдениетті бұл, Европа мәдениеті. Сөйтіп, палау әкеліңдер деді, палауды әкелді, палауды ортаға қойды. Сөйтіп, Қара, палаудан алыңыздар деп, енді өзбек халқы, мұсылман халқы, бейшара әкесі, қан алыңыздар деді, бісміллә деп, қолын табаққа қолымен салып, енді жеп жатыр еді. Келін айтты күйеуіне, сенің әкеңнің мәдениеті жоқ па деді. Әкенің қолы аузында қалып кетті. Неге? Қасықпен жеу керек қой, мәдениетті адам бұл. Әкесіне бір қарады, ашуланып қарады. Аллах Субханала Тағала Құран-ы Кәрімде ата-анаңызды үктемеңіз, ата-анаңызды жеркемеңіз деген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ата-анаңызға қабағыңызды салмаңыз деген. Бірақ пайғамбардың хадисі не бізге, дұрыс па? Мәдениет керек. Мәдениет. Әкені де көзбен оқиланып отырғызып қойса болады. Кім ол әкең? Сөйтіп қасықты алды да қасықпен бір-екі рет жеген еді. Қасық бейшара темір ана тостаққа тақа тиіп кетіп еді. Келін орнынан тас тұрды. Мен қандай үйге кеп қалғанмын деді. Қандай мәдениетсіздік бұл. Тамақ жегенде тақылдатады ма деген еді. Ана министр әйел орнынан қарғып тұрды да есіктен жүгіріп жылап шығып кетіп қалды. Үйіне кетті. Үйіне барғанша жылады. Үйіне құлыптап алып тұрып жылап-жылап 3 күн үйінен шықпай қойды. Баласы қорқады бейшара. Келін, әкесі келіп не болды екен, неге шықпай жатыр деп айқайлай шықпайды. 3-ші күні жаңағы әйел шықты. Әкесін шақырды. Келінді шақырыңызшы деді. Не деді, тағын бір бәлені бастамақшысың ба деді. Жоқ деді, келінді шақыршы деді. Сөйтіп келін шақырған, келін жүгіріп, анажан не болды деп жүгіріп келген еді. Министр әйел аяғына жабысты да аяғын сүйе бастады. Қыз бейшара аяғын тартып, апа не болды? Мені кешір, келінім, қызым, мені кешір. Мен надан, ананы кешір мені, қызым мені кешір деп өкіріп жылады. Себебі министр бейшара дін мен дінсіздікті көріп еді. Қараң, 5 жылдан бері ұрып, теуіп, қан қылған келіні күніге анажан не ішесіз? Анажан шайыңыз бар ма? Анажан тамағыңыз бар ма? Анажан киіміңізді жуып берейін ба? Шаршап келдіңіз ба деген келінге ел ләнеті жалмауыз. Сен итсің жоғал деп қуатын еді да. Ол анау Америкада оқып келген мәдениетті келіннің өздерінің алдында байын сүлікше сорып сүйгенін көрген уақытта жеркеніші жүрегінен шығып кетті. Өзінің дастарханда отырған ата-анасына жеркегенін көрген уақытында жоқ, бұлар адам емес деп қашып шығып кетіп қалды. Келін деді, мені кешір деді. Саған деді, мен дәрі ішкізіп қойғанмын деді, ауқатыңа салып деді. Сені тумайтын қылған менмін деді. Allah'ım meni кешірген деді. Сөйтіп барды да өзінің министрлік документін апарып тастады. Жұмыстан шықты. Исламға келді. Намазды үйренді. Ташкентте ең мықты сабақ беретін әйелге айналды Өмейне деген әйел. Ең үлкен сабақ беретін әйелге айналған қазір сол әйел. Аллах